Құрметті көрермен, арнама қош келдіңіз. Арнаға жазылып, лайк басып пікір қалдырыңыз. Күні бойы киген киіммен не үшін ұйықтауға болмайды? Видеоны соңына дейін қараңыз. Күні бойы киген киімнің сенің барлық эмоцияңды, шаршағаныңды, тіпті сырттағы адамдардың энергиясында сіңіреді. Сол киіммен ұйықтасаң, денең мен жаның толық тазармай, ауыр күштермен бірге түнге енесің. Ұйықтар алдында міндетті түрде таза, жеңіл киім ки, сонда денең де, жаның да тынығады. Басың суланып жатпа. Суланған бас түнде ауыр түстердің және бұлдыр ойлардың себебі. Су ақпарат пен энергияны ұстап қалатын күш, сондықтан басың суланып жатпа. Ұйықтар алдында міндетті түрде шашыңды құрғатып, жылы сезіммен жатып көр. Жастыққа жылама. Жастық сенің түнгі серігің. Ол сенің ойыңды, сезіміңді, энергияңды бойына сіңіреді. Егер оған мұң мен ренішті тапсырып жатсаң, ол саған сол ауырлықты әр түніңді қайтарады. Сондықтан қайғыңды жүрегіңде қалдырмай, ұйқыға тек тыныштықпен кірген дұрыс. Үстел үстінде пышақ қалдырма. Пышақ өткір зат, ол кеңістікті тіліп, үйіңізге мазасыз, ауыр сигнал береді. Бұл үйдің энергетикасын бұзып, отбасы мүшелерінің арасындағы үйлесімділікке әсер етеді. Ұйықтар алдында барлық өткір заттарды орнына қойып, үйдің энергиясын тыныш күйге келтір. Ренішпен ұйықтама. Жүректегі ашу мен өкпеу секілді. Онымен ұйықтасаң, ол жан дүниеңе тарайды. Таңертеңде сол көңіл күймен оянасың. Сондықтан күн батқанша ішіндегі ренішті босатып кешіруді үйрен. Бұл өз жаныңды одан тазартады. Кереуетке қарсы айна қойма. Айна тек өзіңізді көрсететін зат емес, ол энергияны өткізетін, ол кейде алып кететін портал. Іспеттес ұйықтап жатқанда айна сенің өмірлік күшіңізді сыртқа шығарады. Сондықтан оны кереуетке қарсы қойма, немесе түнде айнаны жауып қой. Біреудің сөзі мен ойын ойлап ұйықтама. Ұйықтар алдында басында бөтен адамның сөзі жаңғырып тұрса, сен оның энергиясына есік ашасың. Бұл сенің ішкі еркіндігіңді шектейді. Сондықтан ұйқыға тек өзіңнің таза ойыңмен, жақсы тілегімен жат.